Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. Bugungi bizning taqrimimiz o'ntiq bo'lchakdir taqrimi. Osha taqrimga qatnashdi bugungi bizning bilayotganlarimiz osha o'ntiq bo'lchakdir. Qaysi qalay yoziladi? Qanday bo'lchakdir biz o'ntiq bo'lchakdir deb ataymiz. Және де оларды қосу, азайту, көбейту, бөлу ережелерін бүгінгі тақырыпта қарастырып өтетін боламыз. Және де осыған қатысты есептерді де шығарып өтеміз. Ең бірінші ондық бөлшектер басқа бөлшектерден айырмашылығы тек қана оның жазылуында ғана. Бұндай ондық бөлшектерді жазу үшін оның бөліміндегі сандар бізде бөлімінде бізде болу керек тек қана 10, 100, 1000 сол сияқты кете берсе, иә, осындай сандар болатын болса бөлімінде, біз оларды ондық бөлшек түрінде жаза алады екенбіз. Мысал ретінде қарастырып көрейік. 4,17 деген санды. Бұның ондық бөлшек түрінде жазылуы былай болады. Бірінші бүтін бөлігін жазамыз міндетті түрде. 4 бүтін болғаннан кейін оған біз үтір қоямыз. Және де 100'de bizde kaçça 0 var? 1, 2, 0 var. Значит, ütürden kiyin 2 san turu kerek. Al ol 2 san alımındağı sandardı alamız. Bizde alımında sankesinçe 2 san tur. Mine 1, jene 7, 17. Sonuqtan biz 2 sandı jazasa alamız. 10, 7. Oqluğu qalay boldu bizde? 4 bütün 100'den 17. Kadimgi mına aralas sandı oqıqan sıyaqtı. Mınanı däl solay oqıymız. 4 bütün 100'den 17. Mınau da 4 bütün 100'den 17. Bu yerde biz 100'den ekenin kaydan bilemiz. Ütkene ötürden ken bizde 2 san turgattıktan. 100, 100'de gülestir. Sonduktan biz onu 100'den de okuyumuz. Mısalı retinde tağı kanday bulu mümkün. Mısalı 2 bütün 10'dan 7. Bunun da bölümünde 10 bar eken bizge kerek mi? Sonduktan biz onu 2 bütün 10'dan 7'ni de biz ondık bölcük türünde yaz alamız. O bizde birinci bütün bölgün yazamız dedik. 2 bütün odan ki ötür oğayıp alamız. 10'da bizde kança 0 var? 1 gana 0 var. Mine. Sonduktan bizde ötür dengen 1 san turu gerek. 7 degen sandı yazamız. Sonda 2 bütün 10'dan 7 degen de bildireydi ekim. Tağda bir misal 5 bütün 100'den 19. Бұл да турана бірінші мысалымыз сияқты болады, мынау сияқты. Өйткені бүтін бөлігінде бізде 5, үтірде бізде бөлімінде 100'де 2 0 болғандықтан үтірден кейін бізде 2 сан тұру керек, ол бізде 1 мен 19 деген 10, 9. Және мынау былай бүтін бөлігі жоқ болып та тұруы мүмкін, мысалы 100'ден 19. Ол кезде біз бүтін бөлігіне не жазамыз? Бүтін бөлігінде ештеңе жоқ болғандықтан біз оны 0 бүтін деп баға саламыз. 100'ден 19, яғни мына жаққа 19 санын жаздық. 0 бүтін 100'ден 19 деп оқылады екен. Ал енді мынадай бір мысалды қарастырып көрейік. 2 бүтін 1000'нан 9 деген бөлшек болады. Мысалы аралас сан. Bunu biz kalay yazamız ya. Mine. Bütün bölgü yazıp alamız. 2 bütün. Odan kiyin bizde. Ütürdüğün kiyin. Mine 1, 2, 3 san turu kerek. Bırak bizde. Alımında 1 gana san. Kalgan 2 sanı kaydan alamız. Onu biz oysa 9'dan altına koyas alamız. Sonda bizde 0, 0 deyip oydan koyduk ba 9. 2 bütün mınau bizde 1000'dan 9 ekenin bildireydi eken. 0 de eşkaçan artına koyup yazmaymız mısalı bu aynan ya. 2 bütün 1000'dan 9 degende bitip koysak o bizde uje 9 emes bu kanday sandı bildiredi. 900 degen sandı bildiredi. Sonduktan bu jerde biz olay jasay almaymız. Tağda bir misal osılarga karastırıp köreyge. 7 bütün 100'den 3. Bunda bizde boladı. 7 ötür, ötürden kiyin bizde 1, 2, 0 var. Sonduktan 2 san turu kerek. Sonduktan biz nanı 0,3 deyip karastıra salamız. 0,3 deyip yazamız. 7 bütün 100'den 3. Және осы жерде бір айтып кететін нәрсе, кейде мысалы ондық бөлшектерді жазған кезде, немесе бөлген кезде, қосқан кезде, бізде үтірден кейін соңында 0 пайда болады мысалы.
O кезде биз ол нөлді жазбай қоюымызға болады. Мысалы қарастырып көрейік, мына 7,100'ден 3 еді ғой мынауымыз. Осылардың біз бөлшектердің қасиеті бойынша алымында бөлімінде бірдей санға көбейтейік. Мысалы 10'ға, алымында бөлімін 10'ға көбейтетін болсақ, онда 7,000'нан 30 деген сан шығады. Ал бұны біз ондық бөлшек түрінде жазатын болсақ, қараймыз иә. 7,3 сан тұру керек. Бізде алдында 2 сан, сондықтан 1 0 алдына тіркеймін де 30 деп жазамын. Осы кездегі мына ең соңындағы нөлді жазбай қоюға болады. Неге? Өйткені біз оны қандай да бір санға көбейтсек, алдында бөлім керісінше жасасақ та болады. Алдында бөлімін де бірдей санға бөлу, яғни мынаны біз бірден бөлу арқылы 10'ға бөлдік, 10'ға бөлдік деп орындау арқылы шығаруымызға болады. Алдағы уақытта кездеседі, бұған қатысты есептер сол кезде тағы да бір рет айтып өтетін боламыз. Керісінше енді біз не істейміз? Мына ондық бөлшекті, мына ондық бөлшекті керісінше жазу. Ол үшін біз ең бастысы оқылуын дұрыс түсініп алсақ болды, сол оқылуы бойынша жаза береміз кез келгенін. Мысалы, мына 4,17 оқылуы, иә. Мынауымыз бізде 2,17. Одан кейін мынауымыз 5,19. Ал мынауымыз 0,19. Солардың әрқайсысын жазу үшін біз керісінше оқылуы бойынша жаза береді екенбіз. Мысалы, 7,000'нан 3 дейікші, оны біз міне 7,000'нан 3. Осы бөлшек, ондық бөлшекті біз аралық сан түрінде жазуымыз керек. Сәйкесінше 7 бүтін дегендіктен ол бүтін бөлігіне жазылады. Сосын 1000'нан деп оқимыз, иә. 1000'нан, значит, бөлімінде 1000, 3, 1000'нан 3. Яғни оқылуы бойынша жазсақ болады. Араластырып оқылуы қалай, дәл солай жазуымыз керек. 7 бүтін 1000'нан 3. Так, 8 бүтін 100'ден 23 делік. Осыны біз қалай жазамыз? Бүтін бөлігіне 8 бүтін оқылуында жүздік үлесін айтамыз, жүзден деп, иә, жүз 23, жүзден 23 міне. Так, 8,100'ден 8 делік. Бүтін бөлігі 8 бүтін, немесе мына жақтағы нөлдерін санай саламыз, 2 нөл, 2 нөл ол бізде жүзде ғана ма, сондықтан 2,100'ден 8 деп жазамыз. Алдындағына 0'ды жазбай қойға болады. 0,8 деп жазбай, жай ғана 8 деп жаза саламыз. Жалпы ондық бөлшектердің жазылу жайлы білдік. Ондық бөлшектер қалай жазылады, бөлімінде қандай болатын. Енді бізге керісінше, керісінше емес, жалпы кейбір бөлшектер бар. Оларды біз ондық бөлшекке келтіре аламыз. Мысалы, бөлімінде 2, 5 болған жағдайда. Оны біз қалай келтіреміз? Қандай сандарды келтіреміз? Қазір айтып өтетін боламын. Так, мысалы, біз 100, 10 санын жіктейтін болсақ, бөлімінде 10 болған кезде бөліміндегі 10-ның жіктелуін қарайық. 10 дегеніміз сол 2 мен 5-тің көбейтіндісі. Ал енді 100 деген санды қарастыратын болсақ, 100 деген сан ол қандай сандардың көбейтіндісі? 2 мен 50'дің көбейтіндісі. Ал мына 50 дегеніміз 2 мен 25'тің көбейтіндісі. Сондықтан біз оны жазамыз 2 көбейту 25 деп. Ал мына 25-ті тағы да біз жазуымызға болады. Ол 5 пен 5'тің көбейтіндісі. Сонда 2 көбейту 5 көбейту 5. Міне бізде бөлімінде тек қана 2 және 5 деген сандар болатын болса, 2'ден және 5'тен ғана құрастырылған болса, онда біз оны ондық бөлшек түрінде жаза алады екенбіз. Енді мысал ретінде қарастырайық, иә. Міне 25'тен 3 дейікші, 7,25'тен 3. Мына 25-ті алып қарастыратын болсақ, 25 ол 5 пен 5-тің көбейтіндісі. Олар қысқармайды ары қарай, иә. Яғни бөлімінде немесе 5-тен немесе 2'ден немесе 2'нен де құрастырылған болса, біз оны ондық бөлшек түрінде жаза аламыз деген сөз. Енді бізге бұны ондық бөлшек түрінде жазу үшін бөлшектердің негізгі қасиетін пайдаланамыз. Алымында бөлімінде бір санға көбейткен кезде оған тең бөлшек шығады.
Ал енді бізге қандай санға көбейту керек? Мына бөлімі 100 болатындай санға көбейтуіміз керек. 25-ті қаншаға көбейтсек бізде 100 болады. 25-ті 4-ке көбейтсек 100 болады. Онда біз алымында 4-ке көбейтеміз. Сонда бізде шығады 7/100'ден 12 деген сан шығады. Бұны біз ондық бөлшектерінде жазатын болсақ 7/12 деген сан шығады екен. Тағы да қандай мысалдар бар, иә? Мынандай сандарды жазып қояйыншы. 4/3 және 5/3, 7/3, 10/3, 11/3, 20/3, 23/3 және 25/3. Міне осылардың ішінен біз қайсысын ондық бөлшек түрінде жаза аламыз, иә? Бұл үшін біз мына бөлімдеріне қарап шығайық әрқайсысын. Мысалы, мына 4 деген қандай сандардың көбейтісі? Жай сандардың көбейтісі. 2 және 2 деген жай сандар. Значит, біз бұны ондық бөлшек түрінде жаза аламыз, өйткені бөлімі 2 немесе 5 немесе 2 дегенде көбейтінісінен құрастырылуы керек. Жазып көрейік, 4/3. Енді біз қандай санға көбейтсек бұл 100 болатынын ойластыруымыз керек. Әрине 25-ке көбейтеміз. Онда алымында 25-ке көбейтсек 100-ден 75 деген сан шығады. Бұны біз жазатын болсақ бүтін бөлігі жоқ, сондықтан 0/100'ден 75 деген мынандай ондық бөлшек шығады екен. Ал мына 5-ті қарастыратын болсақ, ол өзі белгілі, бөлімінде 5 тұр. Онда біз оны ондық бөлшек түрінде жаза аламыз. 5-тен 3-ті ондық бөлшек түрінде жазу үшін 5 пен 3-ті қандай санға көбейтуіміз керекпіз? Мына бөлімі 5 10 болатындай. Онда біз оны 2-ге көбейтуіміз керек екен. Сонда бізде 10-нан 6 деген сан шығады. Ол 0/10-ны береді екен. Келесі бізде 7-ден 3. Бұның жіктелуінде бізде қандай жай сандар? 7 деген ол өзі жай сан. Сондықтан жай сан деген ол 1-ге және өзіне ғана бөлінеді. Сондықтан 7-ні біз жаза алмаймыз. 7-ден 3 ол ондық бөлшектерінде жазылмайды. Келесі 10/3. Ол өзі ондық бөлшектерінде жазуға дайындық. 10/3 бөлімі 10 күйінде жазылып тұр екен. Сондықтан бұны ешқандай санға көбейтпестен ондық бөлшек түрінде жасауға болады. Мына 11/3 дегеніміз, 11-ді қандай сандардың, қандай жай сандардың көбейтінісі түрінде жазамыз дейтін болсақ, бұл да келмейді ешқандай санға, өйткені өзі жай сан. Сондықтан біз бұны да жаза алмаймыз. Келесі 20/3. 20/3 ол қандай сандардың көбейтінісі? 2/10. Ал 10 дегеніміз ол 2/5 береді. Сонда міне 2 мен 5-тен құрастырылған, әрі қарай қысқармайды. Сондықтан біз оны жаза аламыз. 20/3. Бұның алымында, бөлімінде біз қандай санға көбейтеміз? 20-ны енді 10-ға толықтыра алмаймыз, әрине 10-нан үлкен сан болғандықтан оны 100-ге толықтыруды ойластырамыз. 100-ге толықтыру үшін қаншаға көбейтуім керек? Әрине 5-ге көбейтеміз, иә. Сонда бізде шығады 100/15 деген сан. Сонда бізде 0/100/15 деген ондық бөлшек шығады екен. 23 дегенде жаза алмаймыз, өйткені 23 ол жай сан ол да. Ал 25-ті біз жаңа ғана жазып көрсеттік міне. 25-тен 3-іміз ол 0/100/12 болады екен. Бізде мына жерде 7/ болса, ал мынада бізде 0/ сондықтан мына жердегі жазылуынан айырмашылығы тек қана бүтін бөлігінде ғана болады. Енді біз осы ондық бөлшектерді қосуды және азайтуды үйренетін боламыз қазір. Қарастырып көрейік. Мысал ретінде 42/1532 қосу 7/16. 16 дейік, 7/100/16. Ал енді осы екеуін қосу үшін бізге бөлшек түрінде де қоса аламыз, иә. Қайтадан әрқайсысын бөлшек түрінде жазуға болады. Ол бізде 42/1000, өйткені бізде өтерден кейін 3 сан тұр. 1000-нан 532 деп жазуға болады. Қосу 7/100/16. Бұларды қосатын болсақ бізде бөлімдері әртүрлі. Бөлімдерін бірдей қылуымыз керек. Бөлімі, яғни 1000-ға келеді. Ең кіші ортақ еселігі ол 1000, 100/10. Сондықтан маған біз 10-ға көбейтуіміз керек, мынада 1-ге көбейтуіміз керек. А бүтін бөліктері ол бізде болады 40.
9 bütün 1000'den 532'ye kosamız 10'un altını 10'a büyütük. 160'da kosmamız gereken 2, 9, 6. 692 деген сан шығады екен. Бұны ондық бөлшектеріне жазатын болсақ 49 бүтін 1000-нан 692 деген сан шығады екен. Ал енді осыны біз дәл осылай қоспастан не істеуімізге болады? Баған түрінде қосуға біз соны үйренбекшіміз бүгін. Мынау енді бізге ондық бөлшектерді қосу азайтуда ұзақ уақыт алатын тәсіл бөлшектер арқылы қосу. Сондықтан біз оны ондық бөлшек түрінде, баған түрінде қосуды үйренетін боламыз. Баған түрінде қосу үшін біз бір нәрсені білуіміз керек. Қосуда және азайтуда. Үтірге қарау керек. Ең басты нәрсе осы. Үтірге қарауымыз керек. Үтірдің астына үтір жазылуы тиіс. Енді қарастырып көрейік. 42 бүтін 1000-нан 532 оған қосуымыз керек. 7 бүтін 116-на. Енді осы жерде жазылуында ерекшелік болады. Қандай ерекшелік? Үтірдің астында үтір жазылу керек. Бізде міне мына үтіріміз тұр ма, сол үтірдің астында үтір жазылу керек. Содан кейін мына сандарды теріп жазамыз. Яғни үтірдің алдында 7 тұр. Үтірден кейін 16. 1-ді 5-тің астына, 6-ны 3-тің астына жазамыз. Ал мына 2-нің астына біз 0-ді толықтыра салуымызға болады. Неге? Өйткені жаңа көрсеттік. Бірдей санға көбейтіп, бірдей санға бөлгеннен одан соған тең бөлшек шығады. Яғни 0-ге толықтырдық, енді қоса береміз. 2, 9, 5-ке 1, 6, 7-ге 2, 9, және 4. Енді үтірдің астына үтірді қоюымыз керек. 1, 2, 3, үтір өз орында тұр міне. 49 бүтін 1692. Біздегі міне мына жауап дәл шықты. Енді қалғандарын дәл осылай біз баған түрінде қосуды ғана қарастырып өтетін боламыз. Келесі бізде 15 бүтін 197-ге 15 бүтін 197-ге қосуымыз керек. 9 бүтін 1864-ті. 9 бүтін өтір мұнда, значит 9 бүтін 1864. 864. Бізде мына өтірден кейін сандар сәйкес келмей қалды, мында 3, мында 2 ақсан болды. Сондықтан біз мынаған бір 0 жалғай беруімізге болады. Келесі 4 қосамыз, 13 бір ойда, 17, 18 бір ойда, 15 бір ойда, мында 2. Сонда өтірдің астына қойсақ міне 1, 2, 3. Яғни артынан санағанда 3-ші орында тұрса, мына жақта да дәл солай болу керек, мына да дәл солай болу керек. Өтірдің астына өтір жазылды. Сонда 25 бүтін 1834 шықты. Келесі тағы да енді біз азайтуға қосудың тағы бір ережесі бар еді бізде. Қандай? 35-ке қосуымыз керек. 7 бүтін 127-ні. Бұл енді бізде ондық бөлшекті ондық бөлшекке қосу емес, бүтін санды ондық бөлшекке қосу болып қалды. Бұны не үшін көрсетіп отырмын? Бұл да өте көп кездеседі. Осы жерде ойланып қалады көп оқушылар. Сонда енді өтіп жатқан кезде 35-ті біз не істейміз? Бірінші жазып аламыз. 35 бүтін ол. Сондықтан ода бізде мына жерде өтір бар деп қарастырамыз. Кез келген бүтінде ең соңында өтір бар деп қарастырып, оның артына қанша нөл керек, сонша нөлді жалғай беруімізге болады. Бізге міне өтірден кейін 2 сан тұрғандықтан біз 2 нөл жалғай саламыз. Міне. Сонда 35 бүтін 100-ден 0 деген сияқты бөлшек болады. Ол бәрібір 35 бүтінге тең деген сөз. Оған жазамыз 7 бүтін өтірдің астына. Өтір 27. Екеуін қосатын болсақ бізде шығады. 0-ге 7, 27-ні қостық. 27. Так, өтірдің астына өтір жазылсын. 7-ге 5, 12, бір ойда, так, 4, 42 бүтін 100-ден 27 шықты. Келесі, ондық бөлшектен ондық бөлшекті азайту. Мысалы, 2, 27 бүтін 100-ден 945. Азайту 14 бүтін 152.
Bұларды да біз үтірдің астына үтір жазуымыз керек, өйткені бізде қосуда және азайтуда деп тұр. Сондықтан 27.945-ті жазып аламыз. Үтірдің астына үтір жазылу керек. 14.152. Артындағы сандарды нөлмен толықтыра саламыз. Бір-бірінен азайту кезінде. 5-тен 0 азайтамыз 5, 4-тен 2 азайтамыз 2, мында 4. Мында бізде 3, 7-тен 4 азайтамыз, 2-ден 1 азайтамыз 1. Сонда 13.425 шығады екен. Келесісі. 9.324-тен азайтамыз 2.781-ді. Бүтінділіктер екеуінде де өтірден кейін 3 сан тұрғандықтан 324 бірінің астына бірін жаза береміз. 2 бүтін өтірдің астына өтір 781 азайтамыз. 4-тен 1-ді азайтамыз 3. 2-ден 8-ді ол 12. 12-ден 8-ді азайтсақ 4. Мұнда 2 қалды. Ол да 12. 12-ден 7-ді азайтамыз. 5 түрлі жазып алсақ, мына жерде 8, 8-ден 2-ні азайтамыз, бізде 6, 6.543. Келесісі бізде енді мынадай бір бөлшекті қарастырайық. Бүтін бөліктен азайту, иә. 35 бүтін азайтамыз 7.127-ге. Тура жаңағы қосудағы ереже сияқты 35-тен кейін біз үтірді қойып алып 2 0 жалғай салуымызға болады. Азайту 7.127. Так, 0-ден 7-ні азайта алмаймыз, сондықтан 5-тен аламыз. Ол жерде 10, 10-дан 7-ні азайтамыз 3, мында 9, 9-дан 2-ні азайтамыз 7, мына жерде 5, 34 қалды. 34-тен 7-ні азайтамыз 27. Так. Жауабы 27.173 шығады екен. Енді жалпы осылай керісінше де болады. Азайтуға мысалы 35.127 болса, иә, ондық бөлшектен 7-ні азайту керек болса. Азайтамыз 7-ні. Ол кезде 7-ні бүтін бөлігіне жазып аламыз да, үтір қойып, артындағы 2 үтірден кейінгі сандарын 0-мен толықтыра саламыз. 7-тен 27 азайтамыз, 35-тен 7-ні азайтатын болсақ 28 шығады. Сонда 28.27 деп жаза алады екенбіз. Жалпы осы қосу азайту ережесі. Бұл бізде тек баған түрінде. Оны немесе бөлшек түріне айналдырып та азайтуға болады, бірақ ұзақ уақыт алады кішкене мынаған қарағанда. Так, көбейтуде үтірге қарамаймыз ешқандай да. Бірақ үтірді қалай қоямыз, соны қарастырып өтеміз. Мысалы 4.123-ті көбейтеміз 5-ге дейік. Бұл жерде бірінші қарастырып өтейік. Бөлшек түрінде болғанда қалай болар еді? Аралас сан түрінде келтіреміз. 100-ден 23 көбейту 5. Аралас санды натурал санға көбейткен кезде біз мынаны бұрыс бөлшекке айналдыратын едік. 100-ден 400-ге өтеді. 400, 400-ге 23, 423 көбейту 5. Ал натурал сан үнемі алымына барып көбейтіледі деп жетті. Сонда 100-ден 423 көбейтілген 5 болады. Осы жерде 5 пен мына екеуін қысқартып жіберсек те болады, немесе қысқартпай бірден жаза салуға да болады. Жарайды, қысқартып көрейік. Сонда мында 20 шығады, мында 1. Сонда бізде болады 423 алымында бөлімінде 20. Бұл бұрыс бөлшек болғандықтан оны аралас санға айналдыратын болсақ 21.20-дан 3. Ал мынаны біз ондық бөлшек түрінде жазуымызға болады. Ол үшін алымында бөлімінде бірдей санды көбейтіп, бөлімін 100-ге келтіру керек. 5-ге көбейтеміз, жаңа 5-ге қысқартқанымыз жай болып қалды, иә. 100-ден мынада 15 шығады. Сонда 21.100-ден 15 шығады екен. Ал енді осыны біз баған түрінде орындасақ қалай болады? Соны қарастырайық. 4.100-ден 23-ті көбейтеміз 5-ге. Бұл жерде бізде үтірге қарамаймыз ешқандай да. Бірақ біз бір нәрсені білуіміз керек. Үтірден кейін басында қанша сан тұрады бізде? Міне 1, 2. Мынада үтірден кейін сан жоқ, сондықтан бізде нәтижесіне, шыққан нәтижесіне үтірден кейін 2 сан тұру керек. Сонда 5-ті 3-ке көбейтеміз, 15 бір ойда, 2-5-ін 10 ойдағымен 11 бір ойда. Сосын
20-21 болады е ойдармен. Өтір бізде міне, өтірден кейін екі ақ сан тұр. Мынада өтірден кейін сан жоқ. Сондықтан біз 21 бүтін 100-ден 15. Міне біздің жаңағы жауабымыз бірден шыға келді. Так, келесі. Сегіз бүтін 100-ден 21-ді көбейтеміз бүтін санымыз 3-ге натурал санға е. Bütün sanga deb qarastırabilik. Kelesi. Bu yerde de ötürge qaramaymız. 3-te en sonunda yaza saldıq. 1 3-üm 3, 3 2-üm 6, 3 8-üm 24. Al bizde yazılığında ötürden keyin 2 san turğandıktan biz bunda 2 san qoya saladı ekenbiz. Tak, kelesi tağı da bir misalımız. Bizdin 2.10-dan 5 köbeytilgen 4 дек. Так, 4 5-ім 20, 0 түсіп 2 сойда 4 2-м 8 ойдағымен 10. Бізде өтірден кейін бір сан тұрған 5 деген, сондықтан мына жерге өтір қойсақ бұл 10. Сонда бізде былай болады. Кіне 2.5-ті көбейтсек 4-ке, ол жауап 10 деп жазамыз. Өтір 0 деп жазуға болмайды. Яғни өтірден кейін 0 тұрса, біз 16 сай салуымызға болады. Ең соңында ғана. Тағы бір мысал 8 бүтін 1000-нан 125-ті көбейтейік. 2-ге делген. 5 2 10 1 ойда. 5 2 2 4 ойда мен 5. Так, 2 16. Бізде өтірден кейін міне 1 2 3 сан тұр. Сондықтан бізде 3 сан тұру керек. 1 2 3. Сонда жауап 16 бүтін 100'den 25 деп қарастырасыңыз. 100'den дегені өйткені сіз соңында 0 тұрсын жазбаймын деген сөз. Бірақ өтірді қайырған кезде бұл 0 саналады. 1 сан, 2 сан, 3 сан деп саналу керек. Осы бізде көбейтілу, бұл натурал санға көбейту. 9.8-ді көбейтеміз 3.2-ге. Так, 9.2 көбейту 3.2. Бұл жерде де өтірдің астына өтір жазылу шарт емес. Мына жерде бізде жай ғана 2-де 10-дан 2, 10-дан 2 болғандықтан өтір өтірдің астына түсіп тұр жалпы, бірақ маңызды емес. Көрейік, 2 2-міз 4, кәдімгі өтірге қарамай 92 көбейту 32 деп шығара береміз. 2 9-ым 18, 3 2-м 6, 3 9-ым 27. Қосамыз баған түрінде 4, 14, 1 ойда 9, 2. Ал енді өтірді қалай қоямыз? Ол үшін біз мына көбейткіштерге қараймыз. Мынаның бөлімінде өтірден кейін бір сан тұр, мынада бір сан тұр. Значит, шыққан нәтижеде де өтірден кейін дәл осы нәрсе орындалу керек, яғни екеуі отыру керек. Сонда бізде міне 1, 2 деген мынау мына жерде қойылады. Сонда өтірден кейін 4 және 4 деген сандар тұру керек екен. Сонда 29 бүтін 100-ден 40 4 шығады екен. Келесі тағы да бір мысалдар қарастырып өтейік. 0 бүтін 100-ден 35 көбейту 0 бүтін 100-ден 2. Жоқ, былай қарастырайық. 0 бүтін 1000-нан 135 дей салайық. Көбейту 0 бүтін 100-ден 2. Ал бұларды баған түрінде қалай көбейтеміз? 0 бүтін 1000-нан 135 көбейту 0 бүтін 100-ден 2. Міне өтірге қараған жоқпыз. Өтірдің астына өтірді жазған да жоқпыз. Яғни ең соңындағы сандарды бірінің астына бірін жазып өтуіміз керек. Енді жай ғана көбейтеміз. 2 5-ім 10, 1 ойда, 2 3-ім 6 ойдағымен 7, 2 и 0 қалғандары. Енді 0-ді 5-ге көбейтеміз. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Қосатын болсақ 0, 7, 2, 0, 0, 0. Енді өтірді қайда қоямыз? Өтірді біз мына жақтан санай салайық. Өтірден кейін 1, 2, 3 сан, мынада 1, 2 сан. Сонда жалпы бізде өтірден кейін бізде 1, 2, 3, 4, 5 сан тұру керек екен. Көрейік.
Bir sen, iki sen, üç sen, dört sen, beş sen. Sonra ne jirge koyamız? Nol bütün. Bütünden kiyin. Tak. Nol. Nol. Çırma jeti. İ bir nol. Al bırak biz en sonunda nol gezdesi. Onu cazbayımız dedi. Bırak. Ötürde sanaldı bu orn. Bir orn. Sonuçtan mene cevap. Bizde boladı 0 bütün 10 000'dan 27'ye teng boladı ekin. Tağı da bir ek misaldar karastırıp kureyik. 0 bütün 100'den 16'ını kubitemiz 0, 1 bütün 100'den 7'ye. Bu yerde de 42 4 oyda 7 11 1 oyda 0 1 tak 0 0 0 0 6 saniye. Qossa endi barlığın 2 1 7 1 0. Ötürden keyin bizde 1 2 3 4 san tur. Значит biz 4 san alamız kerek. 1 2 3 4. Mine sonda ötürdü munda koyamız. Sonda teng cevap 0 bütün 10 000'dan 1712 şığadı ekin. Жалпы өтір қоюды түсініп алдық иә. Так, бізде мынадай бір есеп. Жиырма төрттен азайтамыз 15 бүтін 10'dan 7'ні. Сосын оны көбейтеміз 6 бүтін 10'dan 4'ке. Оған қосамыз 0 бүтін 100'den 8 көбейту 11. Осының нәтижесін шығаруымыз керек. Так, бірінші амал жақсыны орындап алайық. Екінші амал оның сырттағы көбейту. Үшінші амал тағы да көбейту. Төртінші амал осы. Осы төрт амалды орындаймыз. Бірінші амал бізде натурал саннан ондық бөлшекті азайту. Баған түрінде азайта саламыз. 24 бүтін деп өтір қоюға саламыз депті. Артындағы нөлін толықтыра саламыз. 7 де бізде 15 бүтін 7 деген кезде өтірден кейін бір сатыр алдан бір нөл жалғай салдық. Сосын 15 бүтін 10'dan 7 қосу азайтуда өтірдің астында міне өтір жазылу керек. Так, 0'den 7'ni азайтамаймыз. 10 деп аламыз, 10'dan 7'ni азайтамыз. 3 мында 13 деп қарастырамыз, 13'ten 5'ті азайтамыз. 8 мында 0. Сонда бізде жауап 8 бүтін 10'dan 3 шықты. Келесі екінші амал ондық бөлшекті ондық бөлшекке көбейту екен. Бірінші амалдан бізде 8 бүтін 10'dan 3 шықса, сол 8 бүтін 10'dan 3'ті 6 бүтін 10'dan 4'ке көбейтеміз. Так, 12 бір ойда. Так, 32, 33 мында болады. 18 бір ойда. 49. 48, 49 болады. Қоссақ 2, 0. 13 бір ойда. 5. Түрді қайда қоямыз? Бізде түрден кейін 1. 2 сан тұр екен. Сондықтан 2 қоюымыз керек. 2 деп. Міне. 53 бүтін 100'ден 2. Келесі үшінші амал. Ондық бөлшекті натурал санға көбейту. 0 бүтін 1000'дан 8'ді көбейтеміз 11'ге. Так, 8, 0, 0, 8, 0, 0. Қоссақ 0, 0, 8, 8. Өтірден кейін бізде 1, 2 санға тұрғандықтан сол дегеніміз 0 бүтін 100'ден 88'ні алдындағына 0'ді қарастырмаймыз. Келесі енді ондық бөлшекті ондық бөлшекке қосу болып табылады мына төртінші амал. Неге? Өйткені бізде мына жерде ондық бөлшек шықты. Екінші амалдан, үшінші амалдан да ондық бөлшек шықты. Сонда соңғы амал 53 бүтін 100'ден 2'ні қосамыз 0 бүтін 100'ден 88'ге. Міне қосу амал болғандықтан мен өтірдің астына өтірді жаздым. Так, 11 ойда. Мында 9, 3 және 5. Түрдің астына өтір қойылу керек. 53 бүтін 10'dan 9 деп жаза саламыз. Өйткені 9'дан кейін бізде өтірден кейін тұрған сандар болып қарастырылады. Мынау сол жерде ең соңында 0 тұр. Оны жазбай ақ қоямыз. Сонда 53 бүтін 10'dan 9 шығады. Ондық бөлшекті натурал санға бөлу. Бірінші мысалымыз 41 бүтін 1000'dan 560. Бөлу 8.
Бұл жерде бір нәрсені түсініп алуымыз керек. Мына үтірге дейін натурал санға бөлген дейін. Үтірдің алдында бізде 41 бүтін тұр. Яғни 41-ді біз 8-ге бөлген кезде не шығады? Шамы 5 бүтін шығады, иә? Бүтін и ар жағында қалдық қалады. Сонда бізде қазір сонда бүтін бөлігін бөліп болғаннан кейін біз үтір қоюды орындауымыз керек екен. 41 бүтін 1560 бөлу 8. Birinci bütün bölgün bölüp bitirgenden kiyin ötür koyuladı bu jerde. Bütün bölgümüz 8'den ülken, yani 41 jetkilikte 5'ten beremiz 40. Azaytamız 1. Yani biz bütün bölgün bölüp bitirdik, odan bir kaldık kaldı. Onda biz bunda ötür koyamız. Yendi arğıray kendimde orında odak sayıqtı. Çoğardan süre veremiz de 5'te tüsüremiz 15. Так, бірден береміз 8. Азайтамыз 7. 6 түсіреміз. Енді біз береміз 9-дан. 72. Азайтамыз 4. Енді мына соңдағы 0-ді түсірсек бізде болады. 5-тен береді дегенбіз. Сонда 5 бүтін 1195. 5-ке көбейтсек 40, азайтсақ 0. Тағы да бір мысал, екінші мысалымызды қарастырып көрейік. 31 бүтін 10-5 бөлу 28 дейді. 31 бүтін 10-5-ті бөлеміз 28 деген натурал санға. 31 бүтін 10-5-ті кәдімгі баған түрінде орындай береміз. 28-ге ең бастысы мына бүтін бөлікті бөліп бітіргеннен кейін үтір қойылу керек мында. Так, бүтін бөлігіміз 28-ге жеткілікті, сондықтан бірден береміз. 28 азайтамыз. Бізде болады 3. Қалдық қалды. Енді біз үтір қоюымыз керек. Одан кейін барып біз үтірден кейінгі сандарды пайдаланамыз. 5-ті түсіреміз. Тағы да 1-ден береміз. 28 азайтамыз 7. Енді осы жерде бір нәрсе қалды. Қалдық болды шықпайды емес. Ары қарай біз не істейміз? Үтір қойып болғаннан кейінгі қалдықтардың артына 1-0-ді жалғай беруімізге болады. Сондықтан біз мында 1-0 жалғаймыз. 70. 70 болады. Енді біз оны 2-ден береміз. 56 азайтамыз 14. Міне тағы да келесі қадамға көштік. Бұл жерде де 14 28-ге жеткіліксіз үтір қойып болғандықтан бұл жерге тағы бір нөл қоюға болады. Енді 5-тен береміз. 140 азайтамыз 0. Сонда жауап бізде 1.125 шығады екен. Келесі мынадай бір жағдайлар болады. Үшінші бізде 3.132-ні бөлеміз 4-ке дейді. Мысалы, 3.132-ні 4-ке бөлу үшін бізде қараймыз. Бүтін бөлігін бөліп болғаннан кейін бізде үтір қойылу керек. Бірақ бізде бүтін бөлігі 3 бүтін жеткіліксіз. Сондықтан біз 0 бүтін деп үтір қоямыз. 0-ді 4-ке көбейтсең 0, азайтсаң 3 шығады. Міне қалдық 3 деген сөз енді осы жерде. Солай қарастырамыз қалдық ретінде. Сосын 3-ті түсіре береміз. Ең бастысы 0-ден бердік деген сөз ғой, иә. 4-ті 3-ке бөлгенде 0 бүтін 1-ден шығады деген сөз ғой. 8-ден береміз. 32 азайтамыз 1, 2-ні түсіреміз, 3-тен береміз. Сонда 12 азайтсақ 0. Сонда 0 бүтін 183. Неге? Өйткені бізде мына екеуін салыстыратын болсақ, 4 бүтін үлкен екен, мына 3 бүтін. Одан аз сан шығады деген сөз ғой. Келесі тағы да бір мысал, ол үшін мен мына жерде. 4-ші мысал 0 бүтін 108 бөлу 4. Бұл жағдайда не істейміз? 0 бүтін 108-ді бөлеміз 4-ке. Бүтін бөлігін бөліп болғаннан кейін үтір қою керек. А бізде бүтін бөлігі 0. Сондықтан ол кіші болғандықтан біз 0 қоямыз. Түрді қайыра береміз. Бірден 0 қойғаннан кейін 0 4-ке көбейтсең 0, азайтасың 0 шықты. Келесі мына 0 түсіреміз. Жетпейді. Енді 8 түсіру үшін бізге мына жаққа 1 0 беріп жіберуіміз керек та, содан кейін 8-ді түсіреміз. Енді неден береміз? 2-ден берсек 8 азайтамыз 0. Сонда 0 бүтін 100-ден 2 болады екен. Міне бізде жауап осы. 5 бүтін 100-ден 52-ні бөлуіміз керек екен 1.2-ге. Бұл жерде
натурал санга бөлүүдө. Ал бизде бул жерде ондук бөлчү. Сондуктан биз алардын ар кайсысын натурал сан түрүндө ар кайсысын эмес, мына бөлгүчтү натурал сан түрүндө жазып алуубуз керек. Ал үчүн биз эмне иштейбиз? Алардын өтүрлөрүн соңуна карай жылыштабыз. Кайсысына карай карап? Бул мына бөлгүчкө карап. Бөлгүчтө бизде өтүрдөн кийин бир сан тургандыктан биз өтүрдү эң соңуна алып барып тастайбыз мында. Yani bir orunga austurduk. Onda biz buna dağı ötürdü diye bir orunga austuramız. Sonda bizde buna ötür yazılmaydı. Buna ötür yazılmaydı. Sonda bizde kanday san çıkardı. 55 bütün boladı ne o? Mine 5 bütün değil. 55 bütün ondan 2 buldu. Bölü 12 bütün. Buna sonunda ötür ketti. Onu yazmayakta koyu oladı. Sonunda ötürse. Şimdi biz bu vereceğini bay orundayız. 55 bütün. Ondan 2'ni bölü 12 деген тәкъми натурал санга бөлү эрежеси менен орундай беребиз. Эң бастысы бул жерде өтүрдү жылыштоо гана. Бүтүн бөлүгүн бөлүп алуубуз керек. 4'тен беребиз 48 азайтабыз. 7 калдык калды 7 деген сондуктан өтүр коебуз. Энди өтүрдөн кийинки санды пайдаланабыз 2'ни. Энди 6'тан берсек 72 болот экен. Азайтабыз 0. Сонда жооп бизде болот. 4.6 yani mananın cevabı 4.6'a ten. Tağı da bir misal. Jeti bütün 1.644 bölü 1.156. Bu yerde ödürden kiyin buna da bizde bütün san, natural san bulu gerek soyma. Sonuctan biz bu ötürdü alıp tastayımızda 1 2 orunğa jılıştıp soňda farq tastaymız. Sonuctan mınada da biz 2 orunğa jılıştıp atıp tastawymyz kerek. 1 2 yani mına 4 pen 4'nin arasına ketet. Sonda bizde mınaday san çıkadı. 764 bütün 1.4'tü bölemiz 156'a degen. Tak 764 bütün 1.4'tü bölemiz 156'a. Bütün bölügün bölüp alıbız kerek. Так, нешеге ден беремиз? Алып басып кетер экен. 5'ten берсек 5 6 30 3 ойда 25 28 2 ойда 7 асып кетер экен. Келесі сонда 4'ten берейік. 4 6 24 20 22 6 624 çıktı azaytamız 0 bunda boladı bizde 2'den 6'dan 6'dan 2'ni azaytamız 4 bunda 1 140 çıktı. Kelesi mana 4'tü köbeytedi ekenbiz. Endi neşeden beremiz? 9'dan berip körik. 9 6 54 4 5 oyda 9 5 45 45'ke 5 тоғысамыз 10 51 ойда, 55 ойда. Так, 9-ды 1-ге көбейтеміз. 9 ойдағы 5 пен 14 как раз шықты. Сонда азайтамыз. Сонда бізде шықты. А, мен мына жерде қалдық қалды ғой 140 деген. Содан кейін мында біз өтір қоюымыз керек. Сонда 4 бүтін 10-нан 9 деген сан шығады екен. Ал енді мынадай жағдай болады. 3-ші жағдайды қарастырып көрейік. 56.7-ні бөлеміз 0.18-ге. Бұл жерде қарасақ, мына өтірден кейін бізде 2 орынға жылыстыруымыз керек. 1 2 орынға. Мынанда дәл солай 2 орынға жылыстыруым керек ол үшін. А бірақ менде ол жерде өтірден кейін бір ақ сан тұрғандықтан біз жаңа ережен пайдаланамыз. Соңында 0 болса 6 сан өшедік қой. Ал бұл жерде керісінше жалғай саламыз. Өтірден кейін тұрса 56 бүтін 100'ден 70 деп жазып аламыз. Бөлу 0 бүтін 100'ден 18. Енді өтірлерді соңына алып тастаймыз. Мына өтір бізде 2 орынға жылысқандықтан, мынаны да 2 орынға жылыстамыз. Сонда бұл бүтін санды бүтін санға бөлу болып кетті. 5670-ті бөлеміз 18'ге. 3'ten берсек бізде 54 болады. Азайтамыз 2, 7-ні түсіреміз 1-ден береміз, 18 азайтамыз 9, 0, 5-тен береміз,
90 азайтамыз. Сонда жауап 115 болады екен. 1 бүтін, 16 бүтін 9-ды бөлейік 0 бүтін 13-ге. Бізде мынадай түрден кейін 3 сан тұр, ал мынада 1 сан тұр. Сондықтан мен мынаны не істеп аламын? 3 санға толықтырып жазып аламын. Не мына бөлгіштегіге қарай орналастырамыз. Осыған қарай. Өйткені мынада 3 сан, значит, мынада 3 сан тұру керек. 16 бүтін 9 артына 2 0 жалғай салуыма болады. Бөлу 0 бүтін 13. Енді мынада 3 орынға жылжытуымыз керек. 1, 2, 3 орынға барып, соңын өтірді алып тастағандықтан мынада да дәл солай болады. 1, 2, 3. Сонда мында келеді. Сонда бізде қандай сандар шығады? 16900. Бүтір соңында тұр, оны жазбаймыз. Бөлу 13 алдындағы 2 нөлді жазбады. Сонда 16900-ді бөлген кезде 13-ке бізде жауап болады. 1300 шығады екен жауап болса. Жалпы барлығын енді қамтып бітірдік десек болады. Бірінші мысал. Бірақ мысал қарастырамыз өз. 6 бүтін 9-ға қосамыз 2 бүтін 20-дан 11-ді көбейтеміз 2 бүтін 5-тен 3-ге. Одан азайтамыз 3 бүтін 15-ті қосам көбейтеміз 2 бүтін 17-ді. Бұл бізде бөлшектің алымы. Енді бөлімін жазайын. 8 бүтін 9-дан 1 азайту жақшаның ішінде 2 бүтін 12-ден 1 азайту 1 бүтін 18-ден 1 бөлу 9 бүтін 4-тен 1. Міне осының жауабын табу керек. Ол үшін біз амалдар ретін анықтап алайық. Бірінші амал. Үшінші амал көбейту, үшінші амал тағы да көбейту, төртінші амал азайту, бесінші амал бөліміндегі азайту, алтыншы амал бөліміндегі бөлу, алтыншы амал бөліміндегі азайту, жетінші амал екен. Сегізінші амал ол бізде мына ұзын бөлшек сызығы, бұл бізде бөлу алымнан шыққан санды бөлімнен шыққан санға бөлеміз. Ал кеттік онда бірінші амалдан бастайық. Бірінші амал бізде 6 бүтін 9-ды қосамыз 2 бүтін 20-дан 11-ге. 6 бүтін 9 қосу 2 бүтін 20-дан 11. Бұл жерде бізге біреуі ондық бөлшек, біреуі аралас сан. Сондықтан біз мынаны аралас санға айналдырып қосып жіберсек болады. Ол үшін біз мынаның алымында бөлімінде 5-ке көбейте саламын. Сонда бізде шығады 2 бүтін 100-ден 55, ал олымыз бізде 2 өтір 2.15 деп, 2.55 деп жазылады. Өтірдің астына өтір жазылу керек. 2.155 мынаны былай толықтыра салам. Сосын екеуін қоссақ 5, 14, бір ойда өтір 7, 8, 9, 9.145 шығады екен. Келесі. Екінші амал ол бізде көбейту. Көбейткен кезде біз бұны да ондық бөлшек түрінде көбейте салуымызға болады. Екінші амал 9.145-ті көбейтеміз 2.5-тен 3-ке. Ал 2.5-тен 3 дегеніміз қалай болады деді ол. 2.5-тен 3-ті ондық бөлшек түрінде жазатын болсақ, мынаны 2-ке, мынаны 2-ке көбейтеміз. Сонда 2.6 ол 2 өтір 6 болып жазылады. 2.6-ға көбейте салайық. 6 5-ім 30 0 түсіп шығады. 24 27 2 ойда 54 56. Келесі 2-ге көбейтеміз. 11 ойда 8 9 және 18 қоссақ 0 7 5 14 14 2 24 3 саннан кейін өтір қайырамыз ғой. Сонда бізде шығады 1, 2, 3 санымыз да. 24.57 деп қарастырамыз. Келесі 3-ші амал бізде тағы да көбейту екен. 3.15-ті көбейтеміз 2.7-ге. Баған түрінде көбейте берейік. 35, 5 түсіп шығады.
Мында болады 21, 21-ге 3-іміз 24. Келесі 10, 1 ойда 6, 7. Қосамыз 4, 5, 9. Наоборот жазып жібердім ғой. Әжер 4, мында 5. Сонда 9 бүтін 100-ден 45 болды. Тұрсықтың 35, 21, 24, 70 дұрыс. Келесі амал азайту екен. Бізде азайту. Мына жақтағы ең үлкен амал екінші амалдан. Үшінші амалды азайтамыз. Екінші амалда бізде шықты. 24 бүтін 100-ден 57 азайту. 9 бүтін 100-ден 45 екен. Азайтайық. Так, 7'ten inek 5 ol 2 1 4'ü qayrı olay 24'ten 9 azaytamız 15 15 bütün 100'den 12 çıktı. Bu bizde alımından çıkan. Şimdi bölümünden çıkan da qarastıraq. Так, bölümünden çıktı bizde çıkadı. Так. 4-ci amal, 5-ci amal bolsa 2 bütün 12'den 1'den azaytamız 1 bütün 18'den 1'de. Bu yerde bütünden bütünü de azaytamız 1 bütün. Bölümleri her türlü. Olar 1 de bölümge keltirmemiz gerek. En kişi ortak eseligi 12 men 18'deki 36. Mınağın 3'ten köbeytuim gerek. Mınağın 2'den. Böl, ortak bölüm 36 oladı her kaysında. 1'den azaytıp jatırmız. 3'tü 1'ge köbeytemiz 3. Азайту 2-ні 1-ге көбейтеміз 2. Сонда 1/36-дан 1. Келесі амал осыны біз 4-ші амалда біз жоқ, 6-ші амал. 5-ші амалдан шыққанда 6-ші амалға бөлеміз. Яғни 1/36-дан 1-ді бөлеміз 9/4-тен 1-ге. Бұл аралас санды аралас санға бөлу. Бөлуде көбейтуге айналдыруымыз керек. Ол үшін біз әрқайсысын бұрыс бөлшектерге жазып аламыз. 36-дан 37 болады, солай ма? Бөлу 4-тен 2-ні көбейтеміз 36, 37. Енді біз оны көбейтуге айналдырсақ, 36-тан 37 көбейту, екінші бөлшектің алдыңғы бөлімі алмаса, 37-тен 4 болып. Енді қысқартып жіберуге болады. 37 мен 37 қысқарады. Мында 1, 1, 36 мен 4 қысқартамыз, мында 9, мында 1. Сонда тең болады бізде 9-дан 1. Келесі амал азайту. Так, 7-ші амал. 8 бүтін 9-дан 1-ден азайтамыз. Мына жақтағы ең үлкен амал бізде 6-ші амал шықты. 6-ші амалдан азайтамыз. 6-ші амал бізде 9-дан 1 шықты. Бұл дегенім 8-ден бүтін бөлігі 0 болғандықтан мына жерде 8 бүтін болады. 8 бүтіннің өзі шығады, яғни 9-дан 1-ден 9-дан 1-ді азайтып тастаймыз, ол кезде 0 шығады. Сонда ол 0-ге қосылған кезде 8-дің өзі қалады. Сонда 8 бүтін шықты. Келесі соңғы амал. Осыны 8 бүтінді біз, яғни алымынан шыққан санды 8 бүтінге бөлеміз. Алымынан шыққан саны ол бізде мынау. Қоршау отыр 15 бүтін 112-ні бөлеміз 8-ге. Оны мында жаза салайын. Так, 8-ші амал. 15 бүтін 100-ден 12-ні бөлеміз 8-ге. Бүтін бөлігін бірінші бөліп алуымыз керек. Так, бірден береміз. 8 азайтамын 7. Қалдық шықты 7 деген, онда біз үтір қоюымыз керек. Келесі 1-ді түсіремін 71. 8-ден беремін 64. Азайтамын 7 болады. Сосын 2-ні қайтадан түсіреміз. Соңында тұрғанын. Сонда бізде 9-дан береміз. Сонда 72. Азайтсақ 0. Жауап. Жауап. 1 бүтін 189 шығады екен.